Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Күннің, айдың және жұлдыздың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Тәңірісі күнді жаратқан соң аспанға шық деп бұйырды. Күн уаж айтып, аспанға шығар болсам, қараңғы жұрт жаратушы Құдай деп маған табынып адасады. Сондықтан шықпаймын деді. Құдай қаһарланып, әй күн, мен бәрін білуші Алламын, адамзат сені тәңір деп танымас үшін түнді қоса жараттым, деді де періштелерге қарап. Күнді аспанға күштеп шығарыңдар, деп әмір етті. 365 періште күнді темір шынжырмен байлап, аспанға сүйреп шығарды. Күн періштелердің жұлқылап еріксіз сүйрегеніне ашуланып қызарып кетті. Күннің шығыстан қызарып шығуы содан екен. Күн аспанда жарқырап шыққанда, өзінің тіршілік атаулыға нәр беріп тұрғанына масаттанып, көкжиекке батуды ұмытып кетеді екен. Сол кезде періштелер оны қайтадан шынжырмен тартып түсіреді. Күн бұлқан-талқан болып, қызарып бөртіп барып батады деседі. Ай жарығын күннен алады. Ай сәулесі болмаса, жердің бетін түнек басып, тіршілік мағыналы реңінен айрылар еді. Адамдар да күн сияқты жарқыраған ғұламалардан ілім жарығын алып, қараңғы жұртқа ілім жарығын шаша алады. Түркі жұртындағы бір ғалымды көрсеңіз, болмасаң да ұқсап бақ деген тәмсіл содан қалған. Жұлдыздар адасқан жанға жеті түнде жол көрсетеді. Теңіздегі кемелер мен сахарадағы керуендер жұлдыздарға қарап жол табады. Момынның да міндеті жұлдыз болып жану, өзі де жарық һәм айналасына да тоқтаусыз жарық шашады. Әрі қарай күн, ай және жұлдыз туралы қызықты мәліметтер. Күн жерге ең жақын жұлдыз. Олсыз біздің ғаламшарымызда өмір сүру мүмкін болмас еді. Ол 75%-ға сутегіден, 24%-ға гелийден тұрады, ал қалған 2%-ы оттегі, темір және никель. Жер мен күннің ара қашықтығы 149,6 миллион километр. Оның ішіне 1,3 миллион жер планетасы сыйып кетеді. Ол сары түсті деп ойлайтындар қателеседі. Шын мәнінде күн ақ түсті. Атмосфералық шашырау деп аталатын құбылыстың әсерінен оның түсі сары болып көрінеді. Күннің жасы 1,63 миллиард жыл. Астрономдар ол тағы 5 миллиард жыл өмір сүреді деп болжам жасады. Швецияның Крюана қаласында күн 24 сағат бойы жарқырап тұрады. Ал қысқы мерзімде керісінше ол қала үнемі қараңғы болады. Күн планета емес, ол жұлдыз. Бұл аспан денесінің диаметрі біздің планетадан 109 есе үлкен. Жер бетінде салмағы 50 килограмм адам күнде 1400 килограмм болады. Өйткені оның гравитациясы бізден 28 есе жоғары. Әрбір секунд сайын ол жұлдызда 700 миллиард тонна сутегі өртенеді. Біздің галактикадағы ең үлкен объект осы жұлдыз. Күннің сәулесі жерге 8 минуттың ішінде жетеді. Өз осін 25 тәулікте айналып шығады. Әрбір миллиард жыл сайын күннің жарығы 10 есе артып келеді. Ол бір секундта 400 миллион тоннаға кішірейіп жатыр. Бірақ бұндай гигант үшін бұл көп емес. Сәулесінің радиациясы адамды өлімге әкеледі. Бақытқа орай біздің ғаламшардың атмосферасы одан сақтайды. Ядросының температурасы шамамен 15 миллион градус. Ежелгі заманда адамдар күн құдайына табынған. Егер күнге ұзақ уақыт қарап тұрсаңыз, көзіңіз күйіп қалуы әбден мүмкін. Ай жердің ғарыш кеңістігіндегі ең жақын серігі. Дегенмен бізге жақындығына қарамастан, бұл аспан денесі көптеген қызықты құпияларды жасырып отыр. Айда болған адамдардың жалпы саны 12. Ай бетіне 1969 жылы қонған алғашқы астронавттар Нил Армстронг және Баз Олдрин. Оған ұшақпен жету үшін 20 күн қажет, ал автокөлікпен 6 ай керек. Қазіргі замандағы ғарыш кемелері оған 3 күнде жетеді. Оның тартылыс күші жерге қарағанда 6 есе аз, сондықтан кез келген адам өз салмағымен бірдей затты көтере алады.
Айда жер сілкінісі болады. Ол жердің гравитациясының әсерінен пайда болады. Бұл аспан денесінің көлемі кішірейіп келеді. Ай жерден алыстап бара жатыр. Алғашқы кезде ол жерден 20 000 километр қашықтықта еді, ал енді ара қашықтық 400 000 километр. Жел мен ылғалдың болмауына байланысты астронавтардың аяқтарының іздері 50 жыл бойы өзгеріссіз тұр. Айдың массасы жерден 81 есе аз, көлемі шамамен 50 есе кіші. Оның температурасы түнде -173 Цельсий градуске дейін төмендеп, күндіз 127 Цельсий градуске дейін көтеріледі. Айдың жасы жерден 10 миллион жылға кіші. Ол шар тәрізді болып көрінгенімен, шын мәнінде оның пішіні жұмыртқа сияқты сопақ келген. Түнде күндізгі уақытта сияқты жарық болу үшін 300 000 ай қажет. Оның гравитациялық әсері біздің планетаның мұхиттарындағы толқындардың пайда болуына әсерін тигізеді. Оның бетіндегі кратерлерді шамамен 4 миллиард жыл бұрын метеориттер қалдырды. Айда су бар. Ол кейбір кратерде мұздатылған күйде сақталған. Жер серігінде атмосфера бар. Оны экзосфера деп атайды. Оның құрамы гелий, неон және аргон. Біздің серігіміздің ландшафтын жақсы бинокльмен немесе қарапайым үй телескопымен көруге болады. Біз айға қарағанда оның бір жағын, яғни 69% ғана көре аламыз. Жұлдыздар түнгі аспанда жарқыраған нүктелер сияқты көрінеді, бірақ шын мәнінде олар алыс қашықтықта жатқан шар тәріздес денелер. Олардың көп болғаны соншалық жалпы санын анықтау мүмкін емес. Көлемі үлкен жұлдыздардың өмір сүру ұзақтығы қысқа. Ең ыстық жұлдыз тапанша жұлдызы. Ол күннен 10 миллиард есе жарық. Олар сутегі және гелийдан тұрады. Жасы ұзарған сайын гелий көбейіп, сутегі азаяды. Ең көп таралғаны қызыл карликтер. Олар шамамен 10 триллион жыл өмір сүреді. Ғарыштың ең үлкен жұлдызы күннен 1800 есе үлкен. Жұлдыздар бізден өте үлкен қашықтықта орналасқан. Жерге ең жақыны Проксима Центавра деп аталады. Заманауи ұшақ кемесімен оған 70 000 жылда ғана жетуге болады. Қызыл жұлдыздар ең суық, ал көктері ыстық. Нейрон жұлдызының тығыздығы атом ядросының тығыздығымен бірдей. Біздің галактикадағы жұлдыздардың саны 100 миллиардтан асады. Бірақ бізден басқа 100 миллиард галактика бар. Сондықтан олардың жалпы санын тіпті шамамен айту өте қиын. Жыл сайын біздің галактикада 50 жаңа жұлдыз дүниеге келеді. Киль ең ауыр жұлдыз болып саналады. Оның массасы 150 күнмен бірдей. Өмірінің аяғында жұлдыздар ақ карликтерге айналады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.